Жаңалықтарымызды рет-ретімен бастаймыз. Қазақстандықтардың ел саясатына араласу мәдениеті өте жақсы дамып келеді. Еститін мемлекет концепциясы негізінде маңызды мәселелер жұртшылықтың пікірін ескере отырып шешіліп жатыр. Қазақстандық саясаттанушылар осындай пікір білдірді. Ата заңның сол екінші бабына сәйкес біз мемлекеттің болашағы үшін аса жаңағы маңызы бар мәселелерді демократиялық жолмен соның ішінде жаңағы референдум арқылы немесе парламентте дауыс беру арқылы шешеміз деп жаңағы өзіміз белгілеген едік. Жалпы бұндай жаңағы референдумдар өтіп жатқан мемлекеттердің тарихында мүмкін бірінші рет болып жатқан шығар. Осындай нақты бір мәселені халықпен талқылап, халықтың жаңағы пікіріне құлақ асу деген менің ойымша жаңағы алғашқы бір тәжірибе болып жатыр деп ойлаймын.